Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университетінде 8 мамандық бойынша бакалавр дәрежесін тәмамдағандарға дипломдар табысталды. Осылайша 200-ден астам студент білікті маман атанды. Бұл жоғарғы оқу орны өзінің материалдық базасымен мықты. Университет түлектері еш қиындықсыз мамандығы бойынша қызметке орналасуына да жағдай қарастырылған. Арман Рахимов тіршілік қауіпсіздігі және қоршаған ортаны қорғау мамандығы бойынша жоғарғы білім алды. Ол алдағы уақытта төтенше жағдай министрлігі саласында жұмыс істеуді жоспарлап отыр. Учеба очень мне здесь нравилась. Жоғары білім алу өте қажет. 4 жыл бойы өзімнің болашақ мамандығымның қыр-сырын терең меңгердім. Қимастық сезім бар екенін жасырмаймын. Көп деген дос таптым. Педагогтарым отбасымның бір мүшесіне айналды. Биыл тіршілік қауіпсіздігі бөлімі бойынша 94 түлек, экология кафедрасы бойынша 29 түлек бітіріп отыр. Көпшілігі жұмысқа орналасуға шақырту алды, өз таңдауларын жасайды. Болашақта осы университет қабырғасынан магистр дәрежесін алып шықсын деген тілегім бар. Бұл күн түлектер үшін қобалжитын сәт. Университет қабырғасында 4 жыл ішінде жинақтаған тәжірибелерін студенттер енді өмірде қолданады. Түлектердің көпшілігі магистратурада оқуын жалғастыруға ниетті. Диана Ишанбекова болашақта өз мамандығы бойынша алған білімін ұштап, кәсіби дәрежеде қызмет етуді мақсат етіп отыр. Я очень счастлива, что училась в этом универе. Мен осы университетте оқығаныма қуаныштымын. Тобымыз бір үйдің баласындай болып кетті. Естен кетпес қызықты сәттерге толы кездерде көп болғанын ертен сағынышпен еске аламыз. Қауіпсіздік және тіршілік мамандығы бойынша оқыдым және осы салада қызмет етсем деймін. Жыл сайын Абай Мырзахметов атындағы Көкшетау университеті жоғары білікті мамандардың бірнеше толқынын даярлап шығады. Дегенмен білікті маман атану оңай емес. Себебі оқудың қызығы мен қиындығы қатар жүреді. Мерекелік іс-шарада студенттердің ата-аналарына алғыс хат табысталды. Марина Валерьевна, руководство университета благодарит вас и выражает глубокую... Лиза Грушаменова, Рахат Салеев, Дархан Мажибаев, Көкше ақпарат.